Иңізгі яқшылық эфирде Қарашай Шакеш өкіметлік телерадио компаниясының Ноғай бөлігі. Береміз соң хабарларды. Ислам институтында Құранды яттан білі бойынша сынастар озды. Еркін шахар поселогында оқушыларды юн армия қозғаласының сыдыраларына алу бойынша амалама озды. Теректіл мектеп ауылында Шора Батыр атлы орталық стадион ашылды. Полициядың подполковнигі МВД-дің ветераны Магарби Узденов 30 елдің бойында Зеленчук әм Уруп районларында уголовлы ізлеу бөліктің тамадасы криминал милиция бөліктің етекшісі болып әрекетлеген. Асылы бойынша Исадын олы Магарби Узденов Ноғай, оның туған елі Еркінюрт ауылы. МВД-дің күніне бағысланған ейінде бауырдасымызды көп елдердің бойында республикада тынышылықты, аманшылықты, ерікті сақлап әрекетін сақи толтырағаны үшін сауғаға тиісілі еттілер. Қылуымыз, қайтып айтайым, сөйлеу көрі, по-моему, біраз арғы дүниеге десең, ол заманда все-таки закон, қайтып айтайымды, әдемер, дисциплина біраз, по-моему, күшіледі сөйлеу көрі. Милицияда көрсе, сөйлеу қорқатан әлдер қарамаға, допустим. Сөйлі қарайманда ясыларға біраз қиын өтпе, құл өтпе қиын болады. Еге десен, заманлар басқа болғандар, деп қарасан. Сөйлі неге ясыларға, құл өткен ясыларға ярдам етеміз біз ветеранлар келіп, қайды ярдам керекті, қайым білем, біреуіне совет етіміз, біреуіне, допустим, керек болса, мына школлардан ярдестричалар етіп, патриотический воспитание молодежды, соларға ярдам етіп, участковы болсын, басқа мына сотрудниктар болсын, бірге барып, солармен қайдам бірге мына уроки воспитания школларда етіміз бірге. Оның себеп айтамыз, ясыларға көтіре аналарына, аталарына айтамыз. Қарап тұрыңыз балларыңызды, қай заман үйге келеді баллар, зат еттілдедер, қайда үйрелер. Неге десең, алдын баллар қайынбен бірге футбол, не ойнап үйретен едер. Әсілі оның зат жоқ, баллар аз шығадылар, аз көтіре телефонда баллар. Соны айтамыз, аталарына, аталарына, аналарына телефонды алын солынан, бір ярым сағат телефонда отырсын, сон уже хотя бы шап. Футбол ойнасындар, қайым шапшынлар бір балалар. Сол затларды аңғатамыз ашы. Ашы айтқым келеді аналарына қараңыз балаларыңыз деп, балаларымен бірге топ заманды олтырыңыз. Неге десең, ойша айтсаң, внимание болмай балаларға, соң үшін балалар өздері олтырадылар телефонмен. Аяси атасы өзінің баласымен қайым білем бірге өзінің ауласында құлығы түсін. Қайым білем, мал бағам, допустим, басқа дәреттем, атасынан баласы ұлы көрсе, пример, ода құлығы түк, допустим, бірге. Неге десім сөйле, атасы ауласында құлығы түрді, а баласы үйде телефонмен ұлтырып тұрады. Олзатлар, біз айтамыз, бірге құлығы түсін, атасымен, анасымен, ярдам етсін. Неге десім, балалар сөйле, көтірек құрысы телефонда, школдан келеді, телефонда отырадылар. Сол затларды аңғатамыз. Неге десең, атаға да анаға да балады өз-өзіне әдейіне қалдырмасын деп сол затларды айтамыз. Қарашай Шакеш Республикасының Ислам институтында еуғары оқу отанның 30 елдігіне бағыстанып, студентлер ара кие Құранды яттан білу бойынша сынаслар өтті. Амалама әм еңгішілер ақында алдыдағы репортажда. Сынасыларда Ислам институтының бары курсларының студентлері қатынастылар. Амалламадың басында Йоғары оқу отанының тамадасы Мұхаммед Хаджи Батчаев сынасылардың еуріқлары, бұйымлары ем номинациялары ақында аңлатып сөзді шейх Таха Мұхаммед Хасан Ахмадуға берді. Ол болса, араб тілінде сөйлеп, сынасыларда төрешілер қалай ем незатқа ес етеклер ақында айтты. نبدأ أولا بمن يمتحن جزء واحد لا يوجد جزء عفوا هل فهمتم؟ Вы поняли все, что сказал؟
Айтпаға сынасыларда ортақшылық етет аниясылар әм қызлар, араб тілінде игі сөйлейділер әм оқиділер. Амаламадың әрбір қатнасушыдың алдына Құранды тек дұрыс оқып қалмай, араб тілінің ярасықлығын еткеру борышы салынды. Ислам институтының бас борышы игі білімлі, эдаплы, намыс, назамлы оқушыларды тербиялау, дейді Мухаммад Батчаев. Оның белгілеуінші, Құранды оқу, өмірену, ол табытуға тең. Акие язалануға таянып яшаған ар мұсылманның иманы, ем намыслығы игіленеді. Это наш общий дом, это институт, который готовит... Ислам институты біріншілей иманы берг, дын тұтқан, турашыл адемлерді тербиялайды. Нашего народа, нашего селения здесь, в Карасево-Черкесии, она внушает только радость и еще больше ободряет таким деянием, иншаллах. Поэтому я как причина здесь организовываю, а помогает именно наше уважаемое население. Сынасылардың ақырында ең ұшылер белгіленділер. Олар Арслан Матакаев, Исмаил Зайнудинов, Исачон Қаландаров, Ислам Доддаев. Барғылы орын алғанлардың барысы ақша малларына емсі грамоталарына тиісіленділер. Ессіз біреуде қалмады. Қатнасушыларға болса, сауғалар ем мүсіреу қатылар ұзатылды. Қарындасылар мен бедарым, бұл институтта бізде Құранның есімен конкурс болған. Но біз Құранда шалыспа керекпіз, білме керекпіз. Имында бек білімші адамлар бар, который бізге ярдам етеділер. И олар сүйінші боладар, и оларда нелері демелері бар. Чтобы біз сүйеділер, сүйенедер, что егер біз шалсақ, то Аллахтың амырымен барысты біз ару болам. Рабет Кокова, Алади Даева, Расул Бердиев, Сон Хаварлар. Адеттегінші әр елді да язылық шағында саулық қыралымызда ортақ білімдіру мектептерін оқушылары бірлік өкіметлік экзамендерін беруге әзірленеділер. Сонымен біргесіне районның білімдіру отандарының мекенлерінде да толысыншы ремонт құлықлар барадылар. Соңғы елларда федералық тұспарлы программалардың қалабында республикамыздың Ноғай муниципал районының ортақ білімдіру мектептерінің ем балалар бауларының мекенлеріне ремонт етіледі. Елбетте ол зат районның білімдендіру тармағы өрлену елінді екені ақында ашықтан ашық шатылайды. Ноғай муниципал район администрациясын білімдендіру бөлігінің басшысының бұрышларын толтыру үшін Нелли Сангрибаеваның беркіткенше Әділхал қалының ортақ білімдендіру мектебі ремонт етілген ембуінлерді балалар сөйлігі заманның талапларына яуыплайтан оңайлы ембиярасық мектепте оқиыдылар. Бүгінлерде Ноғай районында 33-11 класта оқушылары оқиыдылар. Былтыр ноябрь айында, биыл март айында біз әзірлену экзамендерді балаларман бердік. Енді бізге техникалық әзірлену экзамендерді бермей керек. Март айында, майында. Еге балалардың яшауына бек икон пайдасы береді. Если ребенок сдаст Еге, он тем самым не только получает аттестат об общем образовании, но тем самым он сдает вступительный экзамен в высшее учебное заведение. Поэтому от того, как мы отнесемся, взрослые, к подготовке, как направим ребенка к единому государственному экзамену, так ребенок и получит такой же результат. Еркін шахар поселогында оқушыларды юнарме қозғаласының сыдыраларына алу бойынша амалама озды. Толы хабар алдыда беруде. Сол күн Ноғай районынан 46 оқушы юнармиядың сыдыраларын толтырдылар. Олар 5-ші, 7-ші класслардың оқушылары. Мектепте юнармиялық қозғалыс 2017 елдан бербетін әрекетлейді. Стремиться к победам в учебе и спорте, вести здоровый образ жизни, готовить себя к служению и созиданию на благо Отечества, клянусь. Чтить память героев, сражавшихся за свободу и независимость нашей Родины, быть патриотом и достойным гражданином России, клянусь. С честью и гордостью нести высокое звание юнармейца, клянусь.
Окушылар аталыққа ем юнармия қардашылыққа берк болайықларына ант еттілер. Қозғалысқа түскен яңы балаларға юнармейшының кітабын ем белгісін сауғаладылар. Боясыларға ем қызларға юнармия шынты егітлік, тұспарлық, патриотлық кәсетлерді кеплейтаған мектеп. Ребята, желаю вам крепкого здоровья! Юнармеец деген атты сіз балалар сыйын ерге түсірмей юргістейек сіз деп білемен. Мен сізге игі тура йолды сағынамын. Рабет Кокова, Мария Наташева, соңғы хабарлар. Язушыдың яшау сау өмір үзлеу олады. Сол үзлеу йолы тоқталса, язушыдың өнерді сүнеді. Деп язған еді атақлы нұғы язушысы әлім Қараша Черкеш үлімі тергеу институтының әуелгі башысы апасын олы Фазил Абдулжалилов. Бұйыл ол 110 ясына толаяқ еді. Үлімі құлықшылар оның биографиясының ақ татларын бүгінде тергеп, яңы шатламаларды табадылар. Бізім қонақ деген рубрикада Қараша Шекеш Республикасының сыйлы үлімі құлықшысы, тарих үлімлерінің кандидаты Аминат Курмансейтова. Аминат Хасановна, Фазил Апасович Абдулжалиловтың ақында сіздің әйелде қайда ескерулер, қайда хабарлар сақланылған? Ертеден бізім әйелде сақланған хабар. Айсе хабар естеді Қарамзайдан. Не, апас әйелмен бек қиланады, амалсыздан күмідін көшіп келген Қарамзайға. Тек мұнда да тұрғандай меканы да жоқ. Сол 20-шы жылдар бек қиынлы, ашлық жылдар, әйелінде қарай алмайды, балалары да уақ қиналады деп. Сол хабарды естігенде менім әйем Айсе атам анасы жоқ еткен апасты барып әкеліңіз деп ұларына айтады. Сонымен асанмен сөйін барып Қарамзайға арба егіп, о заманда машин зат жоқ, арбамен орағалінен Қарамзайға барып, тігіп, бәленше баламын әйелінің апасын көшіредер орағаліне. Олар көшкенде бізім әйелді яшағанлар, Амит Афенді мен қарт атам, оларына қаралдысына үсіған арбірісіне. Сол үйлердің біреуі Боспон бұр, ештеге де Махмұт ұзамандай көн халқы районында, райсполкомда ер бөлікті басшылап сілеген еді, мен адам Черкескеде, Пашинкеде яшағаным. Сол бір үйгі кірістіп, сонда олар яшағанлар. Ол Фазил сол заманда Орағалин школына барған, сол школды ару етімсілі бітіріп, ол Черкеске педтехникумға түседі. Педтехникумда оны аладылар, тек тұрмаға ері жоқ. Ол қағытларын алып, сені аламыз деп, на қолына қатысылатқаннан соң, кетпей педтехникум босағасында қара кешкешкім ұлтырған деп анам айты таңеді. Ендіген алар педтехникумды күртіліп кекетіған заманда директор на айтады, сен неден отырасын, ашық қайда барайым барғанда ерім жоқ дейді. Мен мұнда біреуді танымаймын дейді. Сонымен оның амалсыздан бір орын тауып, ортақ үйі, общежитие дейміз біз сөйле тіншінен, сонда орнастырған деп айтатан еді. Сөйтіп өзінің ақырлығымен қайтсе де қаптырылып қаған деп. Анам айтылына өре, мен атам сойылларда мында Ноғай газетті шығарған, Ноғай бет шыққан осы мында бір страница, арбар халқа, абазаларға, абазабет, Ноғайларға, Ноғай бет, Черкешлерге, Черкеш бет, со бір орыс газетті. Айда бір ерек керес үйтіп шыққан. Сонда сілеген көп еллер атам тіншаймаға кеке тұрса, язда бірайын алып. Ол орнына Фазилді қалдырған. Фазил атам үшін со бірайда бір бет шығам, екі бет шығам соны шығарған, ем қиынағын алған. Оның басқасы студент заманында да я корректор жоқ болса, я біреу жоқ болса, Фазилді шақырып, Фазилге сол істеттіріп, ақшасын бебесіне беріп тұрған. Зат болса да Фазил сөйтіп құлық өтіп, өзін-өзі асырап, өзін-өзі қарап, өзін-өзі адам еткен. Фазил Апасовичтің әйелі Қанғылыдан Қарамзайға не үшін көшкен екен? Бұның себебі бар. 20-шы жылдар, бірінші дәретте репрессия түскен, Афенді молла, мырзалар, қолайы ару болған бай адамлар. Еште
налардын картаталары кад болгон болса, олардын эрияулда үйлөрдө кактыгынан ару икон болган. Яшауларда колай болган. Эм графа происхождения кимди асыл дегенде кадлардан. А Совет Союзда духовенство мусульмандык болсун, христиандык болсун, оларда атеистический государство Совет Союза болган, оларда керексиз керексиз адамдар болгондар. Атеизм куралган жерде афенди мулла керектүү, кады да керектүү. 1924 жылда бизде япкандар мешиттерди институт кадията дейді, шериетпен сүт кескенлерді бәрісі ябылған. Сонан себеп, еште сол уақытта қиянатқа ұшыраған Фазилдің атасы апасты. Ем олардың малын, мүлкін, үйін тартывағандар. Оларға лишон дейіндер. Лишены всех прав. Право на выборы, право на труд, право на образование, про избирательное право. Солар күттілесінде оларды кесіп алғанар, ем оларда яшағандай амал болға жоқ, ауылдан шығып кеттіңіздер. А егер кетпен болса, оларды ібереді Сибирге. И біз бұлайы явықзат білмейміз. Егер оларға да советте бұлшы тоқтасалып, лишит правды, тоқта салынған болса, олар кешелермен әште қарамзайға көшкен болырлар. Неге десе, қалған болсалар, оларды мен отқа кетіп, сүт кесіп, жібере кетілер Сибирге. Міне бізім Қобан Ноғайда да көп адам сүйтіп кеткен. Сіз оны Фазил Апасович Абдулжалиловты көрген адемсіз, хабарласқан адемсіз, айқасқан адемсіз. Солды да осызың есіңізде қайдай болып сақланды. Оның қасиеті қайдай? Фазил бізге юғы еткеннен соң, ол бізім айелмен қатынаған. Бүтінде анасы бізім алдынымызда тұратан еді. О, язға бірерді кесетін шаймаға тұратан еді. Айелмен кеседе бізде мама шақырба келіп, андатар, үйіңіздер бізде оныңыз деп, бір пешті орға беріп, пішесімен олар бізде қонған. Олы Валерий болса, ол менім аданасым Янгереймен бірғарар, олар бірге ойнағаннар, ол язда айесіне кесе, Янгереймен ойнайтан еді, бізге келетан еді, ятар орны біз бір деп айтылады ондай, деп қатынаған адамларға. Сондай, еуқ аданасым, қардасым, Черкеске де көрседі, дәр бәк қартайғанда да тоқтатып, мен қатарын сұрайтан еді Валерий танып. Түрін өнмейсін сөз сен деп. Но қасиеті, о, бек емсағады Фазилдің. Ақыртың, дауазын көтермей, асықпай сөйлейтан еді. Кеңес береді, хабар етереді. Оның тағы да бір несі бар еді, ұсталығы. Ол сіседе тұрватлар ясайтан еді. Бізде әйелді көп елғалардан бері оның рамда ілініп тұратан еді. Бір көрініз есен түгеге ел. Бір көл, таулар, соның ішінде қазылар нелер жүреді, судың ішінде, бір көлдің ішінде. Сондай анам науын Фазили берген маға деп, оны нетіп, әдулеп қарап, сақлайтан еді. Көкөгайының 17-ші күнінде Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Терекли мектеп ауылында естелікті амалама ұзды. Ол Шура Батыры атлы орталық стадионның ашылуына бағысланды. Иынның құлығында Дагестан Республикасының правительствасының председателі Абдулмуслим Абдулмуслимов түрлі министерстволардың ведомстволардың жетекшілері солардың санда ауыл хозяйство министрі Мұхтарби Аджеков, Ноғай районының басшысы Джамалудин Эсергепов қатынастылар. Иылғанларға қаратылған сағынуларымен Дагестан Республикасының правительствасының председателі Абдулмуслим Абдулмуслимов бөлісті. Уважаемые жители Ногайского района, уважаемые гости. Күніңіз жақсы болсын Ноғай районының сыйлы жашаушылары. Бүгін бізде естеліклік күн. Әлігі заманның талапларына жауаптайтын яңа спорт стадионын ашамыз. Сол зат үшін республикамыздың басшысы Сергей Алимович Меликовқа, Дагестан Республикасының правительствасының председателі Абдулмуслим Мухудинович Абдулмуслимовқа икон разылығымды білдіремін.
Балалардым ясеу қады үрлендіру бізді алдыдағы дыретті тұрады. Мұндай спорт құрылыслары яс әдемдерге икон қалдау болаяғына шек ек. Стадионның ашылуы алдыда спорттың үрленіп барауына икон демеу өтейік. Здесь все в стиле настоящих тружеников, настоящих героев. И то мероприятие, которое сегодня запланировано и проводится здесь, я, спасибо, я целиком и полностью уверен, что она послужит и даст дополнительный стимул и темп развития спорта на территории Ногайского района. Уважаемые друзья, уважаемые земляки, когда Сергей Алимович был крайний раз посещал район, я был в должности заместителя председателя правительства, и Сергеем Алимовичем было принято решение о строительстве прекрасного такого стадиона в селении Терекли-Мекте. И слава Аллаху, этот проект состоялся. Соң эстерикле алды кызылбауды кестилер, эм артын сыра премьер-министр Абдул-Муслим Абдул-Муслимов игі адетпен келісті Ясыл Майданда топты бірінші болып тепті. Айтайық, сосындай спорт объекті Дагестан Республикасының керу яғында бірінші ем сыңар болады. Ол Дагестан Республикасының басшысы Сергей Меликовтың 2021 елді Ноғай районын еқлауының ұзында еткен тапшыру бойынша құрылған. Проект республикалық инвестициялық программалардың қалыбында таралтылған. Стадион Терекли мектеп ауылының Капельгородский атлы паркының ем Кадри атлы мектебінің қасында орналасқан. Орталық спорт стадионының ашылуына байланысты яшаушыларды Ноғай район басшысы Джамалудин Эсергепов құтлады. Уважаемый Абдул-Муслим Мухудинович, дорогие земляки! Ноғай районының сыйлы яшаушылары, ең алдымен Дагестан Республикасының басшысы Сергей Меликовтың атынан, ем өзімнің атынан ярасық спорт стадионының ашылуымен сізді бәріңізді құтлаймын. Ноғай районы регионымыздың ең дейігі районларының бірісі болады. Неге десең, мұнда көп йылдардың бойында іс бәтірлерін өсіріп келеділер. Менің ойлауыма көрі бүгінгі амалама ол икон байрам. Сосы стадион футбол бойынша сынаслар ұзғармаға болайық ең дейігі спорт құрылысларының бірісі болады. Неге десең, бәрді талапларға яуаплайды. Сондай болып, Дагестан Республикасының керу яғын ең қоңсы регионларын шақыру арқалы икон алдышылық етпе болады. Руководство республики, правительству, в лице уважаемого Абдул-Муслима Мухудиновича за такой ценный подарок нашему району. Приоритетом у нас всегда является гармоничное развитие детей и молодежи. В этом плане новые спортивные сооружения станут именно альтернативой многим сомнительным местам проведения молодежного досуга. Я уверен, что с открытием нового стадиона это станет мощным стимулом для дальнейшего развития спорта, роста количества приверженцев здорового образа жизни и активного отдыха. Дорогие земляки, я вас поздравляю еще раз с открытием стадиона. Это для нас большой праздник. Бұл стадион сөйлігі заманның талапларына яуаплайды. Оның ортақ майданы 6000 квадратлы метр. Стадион саулайы 625 орынға сымарланған. Құрылыстың сметасы 45 миллионнан артық. Айтпаға онда емсақ төсенмесі болған футбол ойнау майданы шабу, ем атлетика юллары, қараушыларға төбесі ябық трибуналар, ем спортшыларға кейінмеге, ем шешінмеге келісті ярастық меканда бар. Шора Батыры атлы стадионының ашылуы алдыда Ноғай районында футбол манда, еңіл атлетика манда жоғары өлшемде қарлауге кең амалларды берегіне шекленмейміз. Спорт объектінің тек чемпиондар шыққандарын сағынамыз. Асан Найманов, Эмир Утевалиев, соңғы хабарлар. Алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру. Мен болсам, сізбен амандасамын. Яқшылық пен қалыңыз.
Бүгін көкөк айының 24-нде Карашай Черкеш Республикада болотлу күн арасында ямғыр. Черкес қаласында кеше 7 градус, күндіз 13. Ноғай районында болотлы ямғыр, кеше ауа 7 градус, күндіз 14-ге дейін.